үйлесуші команда. Шығармашылық идеяларын арқалап, ортаға салатын Қарағанды облысы Action by КРД командасын ортаға шақырамыз. Және сарапшылар Қарағанды қаласының мамандандырылған мектеп басшыларынан құралған Action by Қарағанды командасының деректерге негізделген басқару мәдениетін қалыптастыру тақырыбындағы жобасын ұсынуға рұқсат етіңіздер. Тақырыбымыздың басты мақсаты ретінде біз білім беру ұйымдарында деректерге негізделген басқару мәдениетін қалыптастыру арқылы білім беру процесінің тиімділігін арттыру, білім сапасын тұрақтандыру және де басқарушылық шешімдерді нақты дәлелдерге шығаруды енгізетін жүйені қалыптастыру ретінде алып қарастырдық. Ал тақырыбымыздың маңызына келетін болсақ, соңғы уақыттарда педагогика саласында жүргізілген ғылыми зерттеулер мен сауалнамалар педагогтердің көпшілігі деректерге негізделген басқару жүйесінің тиімді екенін атап көрсетті. Ғылыми зерттеулерге нақты тағы да тоқталатын болсақ, білім беру процесіндегі ең үлкен проблемалардың бірі ол білім сапасының тұрақсыздығы, оқушылардың жетістіктердің арасындағы айырмашылықтың өте үлкендігі және де административтік шешімдерді қабылдау кезіндегі интуицияға көп мән беріліп кетуі. Бұл қайдан шығады? Яғни бізде қолымызда деректер бар, бірақ олар талқыланбайды және де шешімдер шығару кезінде 100%, яғни толық қолданылмайды. Осыған орай егер біз деректерді біріктіріп, талдап, оны шешімдер шығаруға көп мүмкіндік беретіндей цифрлық жүйе жасайтын болсақ, ол мектептегі елеусіз көрінбей қалған аймақтардағы проблемаларды анықтауға және де бүгінгі өзекті мәселе шешуге өзінің көмегін тигізеді. Осы цифрлық жүйені қандай тіректерге байланысты сүйеніп жасаймыз? Жалпы осы тақырыпты алғалы бері біз біріншіден өзіміз осы ұжым құрам болып, біріншіден сауалнама, екіншіден жалпы әлем не деп жатыр, әлемдік тәжірибе не дейді, мета талдау және де сонымен бірге онлайн халықаралық мектептің басшыларымен кездесу ұйымдастырды. Біріншіден еліміздің 5 облысының білім берудің басшыларымен және де өзіміз басқарып отырған мектеп басшыларымен, өзіміз басқарып отырған мектептің ұжымымен жалпы 5 сұрақ төңірегінде сауалнама жүргіздік. Осы және де әрі қарай 21 ғасырдағы деректерге негізделген мектеп басшыларының мектеп тиімділігіне мета талдау жасалды. Бұл жерде өздеріңіз көріп отырғандай 174 мектеп басшылары сауалнама, білім беру елдеріндегі жалпы әдебиеттерге шолу, сұхбаттар, сауалнамалар, жалпы құжаттардың көптеген құжаттарға талдау жүргізілді. Сонымен бірге шетелдік білім беру ұйымдарының басшыларымен онлайн кездесу жүргіздік. Енді мына жерде ақш-тың, оңтүстік Кореяның, Румынияның және де сонымен бірге Вьетнам деген секілді өзіміз танитын, білетін әртүрлі мемлекеттік және де халықаралық мектептің басшыларымен сауалнама жүргізіп, жалпы біздің тақырыбымыз өте маңызды екені жөнінде, сонымен бірге деректерге негізделген басқарудың әлемдік тәжірибеде білім сапасын арттыруда негізгі құрал екенін дәлелдеп айқындап берді. Соның барлығының нәтижесінде біз өзіміз жүйелі, бірыңғай жүйелі, әділ автоматтандырылған бір ортаны қажет екенін ұғындық. Назарларыңызға рахмет. Енді жаңа жоғарыда айтып кеткен әріптестерімнің жаңа зерттеулерге халықаралық және қазақстандық зерттеулерге сүйене отырып, біз екі ойын ұсынамыз сіздерге. Бірінші ойымыз деректерге негізделген басқару мәдениеті мектеп басшыларына арналған әдістемелік нұсқаулық. Бұл өнімді сіздерге ұсынар алдында біз бұны Қарағанды қаласының білім басқармасының кезекті әдістемелік оқытушысында талдадық. Одан кейін Қарағанды ұлттық университетінің Емин Бөкенов атындағы математика және технология кафедрасының аға оқытушыларымен кездесіп талқылап, одан лицензия алдық. Одан кейін осы қала мектептерінің ішінде 300-400 мектептен апробация өткіздік. Содан кейін осыны жүйеге келтіріп, осыны ұсындық. Екінші өніміміз ол EduScope платформасы, ол туралы қазір келесі әріптесім тоқталып кетеді. EduScope платформасына тоқталса, бұл мектепті объективті басқару ретінде қолданатын құрал.
мұғалім оқушылардың жетістіктерін жүктеп, бір цифрлық базаға жүктейді да, осы жүйеге жүктеп, бір батырма басып, автоматтық түрде аналитикалық есеп және мектепшілік рейтингін шығара алады. Енді рейтингке қандай критерийлер қойылған біздер әдістемелік нұсқаулықта көрсетілген. Мысал ретінде тоқтап кетсем, мұғалімдер үшін ол әдістемелік және жеке кәсіби дамуы, оқушыларға қатысты олимпиада, конкурста, мектепшілік шараларға белсенді қатысуы. Аналитикалық есепті қарап отырып, мұғаліммен және оқушылардың қатты, күшті және әлсіз жақтарын анықтауға болады. Сол шешімдерге аналитиканы қарап, мектепшілік стратегиялық шешімдер мен жоспарларды қабылдауға болады. Енді біздің өнімдерден күтілетін нәтижелерге тоқталатын болсақ, біріншіден ол оқушылардың оқу тәрбие жетістіктері, сонымен қатар олардың әлеуметтік белсенділігі бір жүйеде жинақталып, әр оқушының жеке даму траекториясы қалыптастырылады. Екіншіден, мұғалімдердің кәсіби қызметіне объективті бағалауға жағдай жасап, олардың кәсіби даму деректер негізінде жоспарлауға және мотивациясын арттыруға мүмкіндік береді. Үшіншіден, деректерді жүйелі түрде талдау және визуализациялау арқылы әкімшілік барлық процесті толыққанды көре алады. Бұл өз кезегінде әкімшілік шешімдерді деректерге дәлелді негізде қабылдауға, сонымен қатар проблемаларды тез анықтап, оларға мақсатты түрде шешім қабылдауға мүмкіндік береді бұл платформа. Қорыта айтатын болсақ, біздің өнімнің мақсаты рейтинг жасау емес, деректер сөйлейтін дәлелдер арқылы шешім қабылдайтын және дамуды көздейтін мектеп экожүйесін қалыптастыру. Сөзімізді білім жүрекпен басталады, ақылмен күшейеді және дерекпен дәлелдейді деп аяқтағымыз келеді. Назарларыңызға көп рахмет. Өздерінің атқарылған жұмыстарын ортаға салған Action Vibe каратэ командасына алғыс білдіреміз. Сөз кезегі сарапшыларда. Менде осындай сұрақ, артында өте көп критерийлер бар еді. Бұл жалпы жылдың ішінде іске асқан кезде қалай және де бұл бақылау жұмыстары жүргізілген бойынша тәрбие бағыты бар, бөлім ұйымдары бар. Соның жаңағыдай ай сайын қарастырасыздар, сайын қарастырасыздар. Қайырлы күн, сұрағыңызға рахмет. Біріншіден бұл мектепшілік платформа және де директор деп тақырыптың өзінде айтып тұр. Біз жалпы мектептегі бүкіл детальдардың барлығын қарастырып жаздық. Және де рейтинг жүйесі де бұның ішінен шыққандықтан, бұл жерде сынып жетекші, әкімшілік, бұның барлығы жарыса осы нәрсе бойынша, біздің платформамыз бойынша енгізіп, өздеріне доступ беріп, енгізіп отыра алады. Енді осымен бірге айлық, апталық, жылдық, 5 жылдық деген секілді жалпы дерек болғаннан кейін бұл архив сақтала алады. Мысалы біз 3 жыл бұрынғы, 3 жылдан кейінгі мектептің оқушылардың қай деңгейге басталды, қай деңгейге келеді, жалпы бұның барлығын көре аламыз осы платформа арқылы. Енді және де көбінесе директор мектепте болып жатқан шаралардан хабары болмай қалады, мектептің көрінбейтін бұрыштары болады, мектептің жаңағыдай байқамайтын тұстары болады. Бір кешігуді алып қарайтын болсақ, бізде мысалы жалпы бір оқу жылында мысалы 2 ай, 3 айлап бала сабаққа келмей қалуы мүмкін. Бұны қалай жасаймыз? Бұны осы бақылап, қадағалап, нақты деректермен, нақты жаңағыдай дәлелдермен айқындап, сол проблеманы ортаға алып шыға аламыз. Негізі оңай платформа, әрі тиімді, әрі директор ашқан кездері көз алдында және де жақсы жері бұның. Жыл мұғалімі, жыл оқушысы, жыл сыныбы, жыл оқырманы деген секілді бүкіл жаңағы бізге қажетті ақпараттар. Мысалы ашқан кездері мұғалімдерді қарадық. Ең жоғарғы деңгейде тұрған нәтижесі, жетістігі, шығармашылығы бәрі бойынша мұғалім бірінші шығып тұр. Бірақ арттағы мұғалімдермен біз не жасаймыз? Бұл жалпы мұғалімдерге қолдау болып табылады. Тек қана проблеманы анықтау емес, сол проблеманы анықтау арқылы әрі қарай біз не істейміз деген шешім қабылдап жүрміз. Сол жағынан бұл мектепке арналған платформа қазір анти мектебінде бір айдан бері жүзеге асып жатыр. Егер әрі қарай жақсы болса,
керек болса біз жаңағы панельдеп деп айтайын ба бүкіл республикалық жаңағы әріптестеріміз келіп отыр яғни осыны аламыз. Рахмет.